Батыс Қазақстан облысының Жаңақала аудандағы плантация елді мекенінің тұрғындары каналдың суын ішіп отыр. Тіршілік нәрінен тарыққан халық көшім каналына көңілі көншімейтінін айтады. Өйткені ұзақ уақыт бойы лай суды сүзіп ішкесін саулығы сыр берген. Бірақ мұл маңда басқа су көзі жоқ. Амалы таусылған ауылдықтар Аманат партиясынан көмек сұрады. Алыстағы ағайынға көмек қолын созған партия өкілдері ауылда көшпелі мобильді қоғамдық қабылдау өткізді. Көшімнен канал қойынды. Содан біздер кәдімгідей шелікпен алып бақырашпен шебереміз. Одан енді малда шет, қойда шет, малда түседі ішіне. Бұрын колонка болды. Колонка сөзде болды, оны құлатты. Ауыз су керек. Онда вообще су деген сап-сары, бүгінде су. Құдықтан дұрыс су алынбайды. Біздер осы көтерілген мәселелерді өзіміздің басшыларға жеткізіп, ары қарай жоғарыға жеткізуге өзіміз мойнымызға аламыз және біздің республикалық қоғамдық қабылдау бөлмесінің бақылауында болады. Ал Жамбыл облысының ауылдық жерлерінде жолдардың жағдайы қиын. Аманат партиясының өкілдері Байзақ ауданы Қызылжұлдыз ауылы тұрғындарының мәселесін тыңдады. Ауданда 43 елді мекен болса, оның 10-нан астам ауылындағы көшелер күрделі жөндеуді қажет етеді. 437 шақырым жолдың 180-нен астамы жөндеу көрмеген. Мен 1-2 жылдың ішінде сол жолдардың бәрі жөнделеді деген әйтеуір жауап беріп отыр. Өте ризамыз, рахметімізді айтамыз енді. Қоғамдық осындай жиындар көбірек болса екен басқа ауылдарда, біздің ауылға да келіп тұрса, кішіне халықтың жанайқайы азаяр еді. Партияның араласуымен биыл 7 ауылдың көшесін жөндеуге 828 миллион теңге бөлінген. Қоғамды қабылдауға келген тұрғындар енді ауылға спорт сарайы мен жаңа амбулатория салынса екен дейді.